Шығыс Қазақстан облысында соңғы бір тәулік ішінде қар құрсауында қалған 143 адам құтқарылды. Үйткіп соққан желден Өскемен, Шемонайха қалаларынан Ресей шекарасына дейінгі аймақты қалың қар басып, 19 жеңіл көлік пен 3 автобус жолда қалып қойған. Көлік ішіндегі 117 адамның 5-еуі балалар. Бүгінде осы жағдай қайталанған. Дәл сол жерде тағы 7 көлік қар құрсауында қалыпты. Абырой болғанда зардап шеккен адам жоқ. Қазір мамандар жолды қардан тазартып, жолаушыларды жақын маңдағы аудандар мен қалаларға жөнелтті. Қазір уақыттан бізде күндіз таңертең шығады патрулирование, арнайы техника. Түнде бізде дептер бар, Шемонайхада, Белоусскада, Риддерде, ең қиын направлениеде.